Миланда өтіп жатқан Азия-Европа форумының 10-шы саммиті мәреге жетті. Алқалы жиынға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та қатысты. 50-ден астам елдің жетекшілері бас қосқан жиын жаһандық түйткілдерді талқылауға арналды. Қазақстан басшысы дағдарысты еңсеру және қазіргі қауіп-қатерлерден шығудың бірнеше жолдарын ортаға салды. Миланнан Мұхтар Ыбырайым әңгімелейді. Европа мен Азия көшбасшыларының қызу пікірталасы бүгінде жалғасты. Жаһандық түйткілдер мен ортақ қауіп-қатерлердің алдын алу басты назарда. Пленарлық отырыстарды былай қойғанда көшбасшылар таңғы тіпті кешкі ас үстінде де пікір жарыстырды. Бейресми сұхбат көп. Қаржы, экономика, саясат пен гуманитарлық ықпалдастық. 53 елдің жетекшісі орнықты даму және қауіпсіздікті нығайту жолындағы жауапты серіктестіктің кілтін іздеді. Еуропа мен Азия үшін мүлде жаңа ықпалдастық қажет. Форумға толыққанды мүше атанған Қазақстан өз ұсыныстарын ортаға салып үлгерді. Өңірді дамыту үшін көлік транзиттік инфрақұрылымды нығайту керек. Бұл орайда Ұлы Жібек жолын қайта жаңғыртудың мәні зор. Азия-Еуропа форумының 10-ші саммитінде сөз сөйлеген мемлекет басшысы халықаралық капитал қозғалысын реттеудің тиімді моделін әзірлеуді атады. Жаңа қаржылық дәнекер көпір қажет. Бұл тұста өңірлік қаржы орталығы Алматының үлкен әлеуетке ие екенін атап өтті елбасы. Қазақстан Еуропа мен Азия үшін тұрақты түрде энергетикалық ресурстар жеткізуші ретінде энергетикалық бағдарларды әртараптандыруды күшейтуге күш салуда. Ал экономика мен қаржылық сектордағы халықаралық байланыстарды үйлестіруде G-Global бастамасының мүмкіндігі зор. Осылайша Қазақстан Азия-Еуропа форумының толыққанды мүшесі ретінде ықпалдастықты дамытуға жан-жақты көмек көрсетуге дайын. Қазақстанның Азия-Еуропа форумына мүше болуы қуантарлық жағдай. Бұл қазақ елінің беделінің белгісі. Сондықтан бұл саммитте Нұрсұлтан Назарбаевты көргеніме қуаныштымын. Қазақстан Орталық Азияның өкілі. Ал дамушы өңірге әркімнің қызығушылығы жоғары. Осы сәтті пайдалана отырып, біздің жаңа әріптестеріміз Хорватия мен Қазақстанды құттықтап қоюға рұқсат етіңіздер. Елдеріміздің қуатты болуы, жаңалыққа ұмтылуы және бәсекеге қабілеттілігі біздің әрқайсымыздың ашық қарым-қатынасымызға байланысты. Сондықтан біздің әрқайсымыз уақыт талабына сай өзге мемлекеттермен байланыс орнатып, жаңа мүмкіндіктерді қабылдағанымыз жөн деп ойлаймын. Бірақ бізге жаңа қауіп-қатерлер де төніп отыр. Климаттың өзгеруі, терроризм, шекаралардың белгіленбеуі секілді біз бірлесіп шешіміз дейтін мәселелер өткір тұр. Бұл саммит ашық диалог пен еркін пікірталас алаңына айналды. Саммит алаңдарында елбасы бірнеше кездесулер өткізді. Италияның премьер-министрі Матео Ренцимен кездесу барысында екі елдің сауда экономика, инвестиция және басқа да салалардағы өзара іс-қимылының негізгі жайттары талқыланды. Матео Ренцинің Қазақстанға сапары кезінде қол жеткен уағдаластықтардың жүзеге асырылу барысы қарастырылды. Елбасы Венгрия премьер-министрі Виктор Орбанмен келіссөздер өткізді. Екі елдің көшбасшылары сауда экономикалық және мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты қамтитын түрлі бағыттағы қарым-қатынастарды жандандыру мүмкіндіктерін, әртүрлі халықаралық ұйымдар аясындағы өзара іс-қимыл перспективаларын қарастырды. Сонымен қатар өңірлік қауіпсіздіктің ахуалы талқыланды. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Ұлыбритания премьер-министрі Дэвид Кэмеронмен де кездесті. Тараптар сауда экономика және инвестиция саласындағы өзара іс-қимылды дамытудың кең ауқымды мәселелерін талқылады. Сондай-ақ екі ел көшбасшылары халықаралық күн тәртіптегі маңызды мәселелер мен өңірлік қауіпсіздіктің негізгі жайттары жөнінде пікір алмасты. Германияның федералдық канцлері Ангела Меркельмен кездесу барысында екі елдің көшбасшылары сауда экономика, инвестиция және басқа саладағы өзара іс-қимылды одан әрі нығайту мәселелерін талқылады. Сонымен қатар тараптар өңірлік және халықаралық қауіпсіздіктің өзекті мәселелері жөнінде пікір алмасты. Нұрсұлтан Назарбаев Нидерланд корольдігінің премьер-министрі Марк Рютемен де кездесті. Әңгіме барысында инвестиция, энергетика, сауда экономика салаларындағы екіжақты ынтымақтастықтың кең ауқымды мәселелері қарастырылды. Сондай-ақ халықаралық күн тәртібі өзекті тұстары да талқыланды. Мұхтар Ыбырайым, Ринат Садыров, Руслан Жакеев, Милан.